Сегізінші STEM олимпиадамыз. 2 жылда біз халықаралық деңгейде өткізіп жатырмыз. Биыл 2500-ге жуық бала қатысып отыр. Іріктеуден өткен қазір 234 оқушымыз бар, 74-тей командамыз бар. Солар биыл енді өздерінің бақтарын сынап отыр. Керек еме, керек береке. Берем десе, берер терезеден. Люблю букву Р. Чисто маңдай тер. В рэпе кондитер. Туған Биз жер. бул олимпиадада 2 жыл катышып атабыз. Кызыктуу жана кубанычтуу дагы күндөр болду бүгүн. STEM, рахмат! Жаманнан жиреніп, жақсыдан пайдасын. Фейс қара болса да, жүрек қараймас. Жаманнан жиреніп, жақсыдан пайдасын. Бірге қайталап айтамыз қайырмасын. 312 салам Бишкекке. Бүгүн Bu olimpiadaga jamoamiz bilan 3-4 yildan beri qatnashib kelyapmiz va oldingi olimpiadalar ham zo'r o'tgan. Bu yilgisi undan ham yaxshi bo'lyapti. Bizni kelishimiz bilan yaxshi mehmonxonaga joylashtirishdi va bizga yaxshi qarashdi. Hozir ham olimpiada zo'r ketmoqda va bu yerga kelganimizdan xursandmiz. Мен башынан вун вун финиш машинам терметип коемун карызын жашында. Вун вун финиш машина, жым жым мени көргөндө жаштар. Командалар бағдарламалау, 3D модельдеу пәндері бойынша қазір сайыстан өтуде. Шаршамағанға қарамастан, соңына дейін шайқасуға дайын болып жатыр. Дизел ганитер сенин кулагыңа кетер, рэп кулагында кетер. It's my first time when I was in the STEM Olympiad, and I think firstly it was really exciting for me. Everything was good. Organization was great. I'm so it was really shocking for me. Барлық организаторларға үлкен респект. Қайырмасын. Family маған ерекше дем береді. Уақыт өтіп бітті демде, ата анама керек немере. Ягода как дембеле. Биздин обонду байкелер таң албасын. Биздин фодору баса анда берчи бастым. 312 13. STEM халықаралық олимпиадаға бірінші рет қатысып тұрмын. Біраз дайындалдық енді. Халықаралық STEM олимпиадасына рахмет. Бұл жеке уровень екен, мен бұндай болады деп ойлаған жоқпын. Өте үлкен, керемет екен. Гостиница да күшті екен. Шаңырақ керек еме, керек береке. Бұның бәрі еңбек, бұның бәрі еңбек, еңбек. Бұның бәрі еңбек, бұның бәрі еңбек, еңбек. Бұның бәрі еңбек, бұның бәрі еңбек.